Бір жылда 7000-ға жуық қазақстандық шетелде үйлі болған. Атамекен бизнес телеарнасының сұрағына жазбаша жауап берген мемлекеттік кірістер комитеті дәл осындай мәлімет берді. Анықталғандай, 2018 жылы шетелдерде 8000-нан астам жылжымайтын мүлік Қазақстан азаматына сатылған. Отандастарымыз қай мемлекеттерден жаппай үй алып жатыр? Қандай мақсатта, оның бағасы қанша? Қарлығаш Темірбайқызы анықтап көрді. Тараздық кәсіпкер Айдос Балтаевтың айтуынша шетелден баспаналы бұл инвестицияның бір түрі. Ол осыдан 10 жыл бұрын Дубайдағы құрылысы енді басталған үйге ақша құйған. Қазір оның құны 100 мың доллардан асатын көрінеді. В Турции очень много наших граждан из Казахстана, кто покупают квартиры. Түркиядан үй сатып алатын қазақстандықтар көп. Сондай-ақ Дубай, Грузиядағы үйлерде жоғары сұранысқа ие. Мысалы, Нұр-Сұлтан қаласындағы бір бөлмелі пәтердің құнына Испаниядан достарымыз вилла сатып алды. Яғни ол жақта баға төмен. Екі жылдан бері Дубай, Грузия, Кипр, Түркияда риэлтор болып істейтін Жан Рыспаев қазақстандықтардың басқа елден үй таңдауда неге көңіл бөлетінін айтып берді. Сөзінше, үй алып жатқан елдің ауа райына, теңіздің жағасында орналасуына, бизнеске қолайлылығы сынды критерийлерге қарайды екен. Самый дешевый риэлтор это в Казахстане. Ең арзан риэлтор Қазақстанда. Мен сатып алушылардан ақша алмаймын. Тек құрылыс компанияларымен жұмыс істеймін. 4%-дан 8%-ға дейін төленеді. Биылдың өзінде Қара теңізде орналасқан Түркияда 700-ден астам Қазақстан азаматы баспаналы болған. Бұл ақпаратты Түркияның статистика институты таратты. Тек қазақстандықтар ғана емес, Түрік еліндегі жылжымайтын мүлікке қызыққандар қатарында Ирак елі көш бастап тұр. Мұнда 7596 ирактық баспаналы болса, екінші орында 5423 азаматымен Иран мемлекеті жайғасты. Ал үшінші орыннан 2893 азаматымен ресейліктер көрінді. Сондай-ақ Сауд Арабиясы мен Ауғанстанда үздік 5 Арнамыздың тілшілері мемлекеттік кірістер комитетіне шетелдегі қазақстандықтардың жылжымайтын мүлкіне қатысты ақпарат сұратқан болатын. Келген жауап мынадай. 2018 жылдың мәліметі бойынша шетелдерде үйі бар қазақстандықтардың саны 7000-ға жуық, ал сырттағы қазақстандықтарға тиесілі жылжымайтын мүлік саны 8000-нан асқан. Бұл бір адамның атында бір немесе екі үйден бар деген сөз. Қырлығаш Темірбайқызы, Мөлдір Әбдуәлиева, Атамекен бизнес арнасы.